Тараздағы гипс өңдеу зауыты алғашқы өнім топтамасын нарыққа жөнелте бастады. Отандық өнім Қазақстан ғана емес, Қырғызстан мен Өзбекстанға да экспортталады. Кәсіпорны мемлекеттік индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында шуырда іске қосылған, бұл индустрияландырудың екінші 5 жылдығы шеңберінде осы өңірде ашылған алғашқы нысан. Өндіріс орнынан тілшіміздің репортажы. Зауыт жылына 36 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы. Келешекте өндірістік қуаты 140 мың тоннаға дейін артады. Жобаның жалпы құны 3,19 миллиард теңгені құрайды. Қазір бұл қаражаттың жартысына жуығы игерілген. Мұнда гипс өңделіп, одан құрғақ құрылыс қоспасы шығарылып жатыр. Тәулігіне 120 тоннаға гипс өндіріп жатырмыз. Түрлі қалаларға жіберіп жатырмыз. Астанаға, Шымкентке сатылуы басталды. Барлық технология жаңа заманға сай. Қондырғылар Италия мен Ресей мемлекеттерінен әкелінген. Автоматтандырылған жүйені арнайы оқу курстарынан өткен білікті мамандар басқарады. Қазіргі процесіміз біз гипс EVS-3 шығарып жатырмыз. Производителіміз 40-45 тонна сменіне, бір сменге. Мұны қазір мұны қосылды. Вентилятор, фильтр, қанаяқты мельница қосылады. Бесінші нысана ашылып отқан бірінші 5 жылдықта 4 жоба іске асырылса, енді мына екінші 5 жылдықта ең бірінші жоба мына заводын ашып отырмыз. Екінші жарты жылдықта бізде 8 жоба іске асыру жоспарланып отыр. Өңірде индустриалды инновациялық дамытудың екінші жарты жылдығында 9,1 миллиард теңгенің 8 инвестициялық жобасы іске қосылмақ. Жоспар жүзеге асса, мыңнан астам тұрақты жұмыс орны ашылады. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Тараз, қорытынды жаңалықтар.